Сәлеметсіздер ме, құрметті магистранттар. Қарағанды мемлекеттік университеті нанотехнология және металлургия кафедрасы металлургия мамандығының нанотехнологиялар тиімді пайдалану пәні бойынша наноматериалдардың қасиеттерін зерттеу әдістері өлшемді зерттеу элементтің құрамын анықтау тақырыбындағы дәріс. Лектор, PhD доктор, аға оқытушы Достаева Ардақ Мұхамедияқызы. Жоспар. Наноқұрылымдарды диагностикалаудың негізгі әдісі, сканерлейтін зонд микроскоптарын жұмыс істеу принциптер, сканерлеу туннельдік микроскопия, атомдық күштік микроскопия, сканерлейтін оптикалық микроскопия, магниттік күштік микроскопия, наноқұрылымдарды қалыптастыру әдістері. Наноқұрылымды диагностикалаудың негізгі әдісі, әртүрлі табиғаттағы микро және наноқұрылымдарды егжей-тегжейлі зерттеу үшін көптеген әдістер бар. Микроскопия үлкейтілген бейнені алу құралы ретінде 15-ші ғасырда пайда болды. Бұл кезде жәндіктерді зерттеу үшін қарапайым үлкейтетін әйнектер алғаш рет жасалды. 17-ші ғасырдың соңында Антони ван Левенгук оптикалық микроскоп жасады. Ол жеке жасушалар патогенді микробтар мен бактериялардың болуын анықтауға мүмкіндік берді. 20-ші ғасырда электронды және иондық шоғырлар арқылы микроскоптар әдістері әзірленді. Барлық аталған әдістерді зерттелетін объектін бөлшекті ағынмен сәулелендіру және бөлшектер шоғырын зерттеу объектісімен өзара әрекеттесу нәтижелерін анықтау принципі қолданылады. Сканерлейтін зондық микроскопияда басқа принцип қолданылды. Онда зондтаушы бөлшектердің орнына инелер түріндегі қатты денелі механикалық зонд қолданылады. Және зерттелетін объектінің бетімен иненің өзара әрекеттесу нәтижесі нақтыланды. Бұл ретте әртүрлі табиғаттағы өзара әрекеттесу қолданылуы мүмкін. Мысалы, егер оптикалық немесе электронды микроскоптарда үлгі қаралса, онда сканерлік зондау микроскопта сезіледі. Зонд технологиясы. Жартылай өткізгіш индустриясының вафли зондты ертінділерін жетекші жеткізушілері. Шотландиядағы зонд технологиясы өндірісі кантильдер технологиясын барлық түрлерін шығара алады. Жоғары температурада, жоғары жиілікті, жақсы жиілікте, көп құрлы және төмен ағып кету карталарын мамандандырылған. Тестілерді қолдану көбінесе жұмысты жоспарлаудың қарапайым шараларымен шектеледі. Егер іс жүзінде пробинг өндірістік цикл ішінде қолданылуы мүмкін болса, онда ол жіберіп қалуы мүмкін. Көптеген мәліметтермен қамтамасыз етіледі. Осы ақпараттарды талдау және әрекет ету станокқа кесу процесінде автоматты түрде бейімделуге мүмкіндік береді. Оператордың араласуын азайтады және де дәл өлшемді материалдар алуға мүмкіндік береді. Циклдық зонды технология. Циклдық зондық технология белгілі бір ДНК тізбегін анықтауға арналған молекулалық әдіс. Циклдық зондық технология изотермиялық жағдайларда жұмыс істейді. Кейбір қолданбаларда циклдық зондық технологияларға балама ұсынылады. Алайда баламаның айырмашылығы циклдық зондық технология мақсатты ДНК-ның бірнеше көшірмесін жасамайды. Ал баламада мақсатты ДНК-ның экспоненциалды күшейтуінен айырмашылығы сигналдың күшеюін сызықтық болып табылады. Циклдық зондық технология белгілі бір химиялық зондты қолданады. Ал қосымша ДНК тізбегінен гибридизацияланады және RNA-сәш субстратқа айналады. Бұл жерде РНК-инклюзивтік байланыста РНК бөліну жүреді және зондты нысанадан ағыстырады. Осылайша, оның келесі зонд молекуласына қол жетімді етеді. Интегралды электрокинетикалық жүйелер циклдық зонд технологиясын қолдану үшін жасалынған. Циклдық зондтық технология белбір ДНК тізбегін және генотиптерді кеңейту арқылы анықталады. Мысалы, циклдық зондтық технология ГМО өнімдерін ГМО емес өнімдеріне ажырату үшін де қолданылады. Клиникалық тұрғыдан алғанда зондтық технология патогендік бактерияға қарсы
тұратылған анықтау үшін. Анықтау үшін жасуша өсіруге балама ретінде қолданыла алады. Зондтық технология циклдық негізінен белгілі бір дәйектіліктің бар жоғын анықтайды. Жабық зондтар сызықтық жылдамдықтың нәтижесінде жинақталатындықтан мақсатты ДНХ мөлшерін анықтауға болады. Демек, зондтық технология ағзаларда қайталанбайтын қайталану санын есептеу үшін қолданылды. Циклдық зонд технологиясы, мына суреттен байқағанымыздай, бірнеше сатыдан тұрады. Яғни, гибрациялықтан кейінгі пайда болған зондтың әсерінен қандай да бір өзгерістік сипатын, яғни басындағы екі түрлі қосылған элементтің ең соңында бірнеше қосылысты элемент пробасын алуға болады. Моншақты зондта технологиясы электрлік қолжетімділік тиімділік қолжетімділік деп аталатын электр тізбегіне электр тізбегін сынау жүргізу үшін қосу үшін пайдаланатын әдіс. Бұл кеңістікті шектеулерге байланысты стандартты тест алаңдары мүмкін болмайтын тақталарға сынақтан өтуге мүмкіндік береді. Моншақты зондтау технологиясы сынақтан өтетін құрылғыны электронды сынау жабдығын тырнақтың бекітуі битөсегіне қосу үшін қолданылатын әдіс. Бұл алғаш рет 1990 жылдары қолданылған ең басты жақтаушылардың бірі Рекорд Уайдыдан кейін Вайгуд Бамп атауын алды. Олар әдетте дәнекерлеу соққысы деп аталады. Моншақты зондтар сынақ нүктелерін 30 минут жетпейтін уақытқа есептелген. Сынақ жабдықтарын қосу үшін олар стандартты қолданады. Электрондық зондтың қалыптасуына келсек, электрондық шоғыр катодтың, яғни вольфрамдық катод немесе лантаны гексабарит катодына немесе автоэмиссиялық катодтан тұратын электрондардың қайнар көзінен және анодтан тұрады. Анодта детуші кернеу бірнеше киловольт, бірнеше ондаған киловольт дәрежесінде бекітіледі. Ал модулятор көбінесе кері потенциалдық жағдайда болады. Және катодқа байланысты электрондық шоғыр D0 диаметрмен, A0 шығымдылығымен модуляторда орналасқан кроссовер деп аталатын дәрежеде болады. Радиожиілікті зондқа келсек, бүгінгі таңда радиожиілікті зондтар өнімдерінің өмірлік циклының кез келген сатысында маңызды рөл атқарады. Технологияны әзірлеу, модель параметрлерін алу, дизайнды тексеруден бастап, кішігірім және соңғы өндірістік сынаққа дейін. Радиожиілікті зондтарын қолдану арқылы радиожиілік деңгейіндегі компоненттердің шынайы сипаттамаларын өлшеуге мүмкіндік туды. Радиожиілік зондтарын қолдану арқылы алынған ең ерте өлшеу нәтижелерінің бірі 4 герцқа дейінгі құрылғы туралы мәліметтерде көрсетіліп отырып ұсынылады.
Сканерлейтін зонттық микроскопия. Сканерлейтін зонттық микроскопия материал тану, нанотехнология, металлургия да кейіннен қолданылатын әдістерін, зерттеу әдістерінің бірі болып табылады. Сканерлейтін зонттық микроскопия зерттеліне отырған үлгінің бет жағының бейнесін және оның жергілікті сипаттамаларын алу үшін қолданылатын микроскоптар классы. Үлгілегі бейненің құрылу процесі беттік зонт арқылы сканерлеуге негізделеді. Ең алғаш сканерлік зонтты микроскоп түрін 81 жылы Герт Карл Бининг пен Генрих Рорер ойлап тапқан. Міне мына суреттерде біз сканерлеуші зонтты микроскоптың бірнеше мысалдарын байқай аламыз. Байқау отырғанымыздай, сканерлеуші зонттық микроскоп кәдімгі электрондық микроскопқа қарағанда күрделірек. Яғни қосымша құрылғылары өте көп кездеседі. Сол құрылғылардың арқасында сканерлеуші зонтты микроскоп өте дәлдік мөлшерде бірнеше есе үлкейтілген көлемді материалдың құрылымын алуға мүмкіндік береді. Сканерлеуші зонттық микроскоптың көмегімен қатты заттың беттік қабатын басқа режимде, мысалы, электростатикалық немесе магниттік кеңістіктің бөлінуін тағы да басқаларды өлшеуге мүмкіндік болады. Түрлі жартылай өткізгіштер жасалған металдық және биологиялық материалдарды зерттеуде осы сканерлеуші зонтты микроскоптың қолданылуы ерекше прогрессивтік бастама көрсетті. Әсіресе, кейінгі кезде сканерлеуші зонтты микроскоп техникасын пайдалана отырып, аса қажетті мақсатты орындауға жұмылдыруда, анығы материалдың беткі қабатын өте жоғары анықтықпен өндеу және атомдар мен молекулалар тура бағытта манипуляциялауда өте тамаша перспективалық үлкен бағыт. Түрлі жатқыжай өткізтер жасалған металдық және биологиялық материалдар зерттеуде осы сканерлеуші зонтты микроскоптың қолданылуы ерекше прогрессивтік бастама көрсетті. Әсіресе кейінгі кезде сканерлеуші зонтты микроскоп техникасын пайдалана отырып, аса қажетті мақсатты орындауға жұмылдыруда анығы материалдың беттік қабатын өте жоғары анықтықпен өндеу және атомдар мен молекулалар тура бағытта манипуляциялауда өте тамаша перспективалық үлкен бағыт анықталмақ және технологиялық зерттеулерде затты өңдеуде жоғары дәлдікпен жаңа бағыттың мүмкіндігі көрсетілген. Міне, мына суретте біз сканерлеуші зонттық микроскоптың қалай жұмыс істейтінін принципін көре аламыз. Детектор, яғни кері байланыс жүйесі, ол фотодиод арқылы лазермен үлгінің бетіне түседі де, кантилеверлік ине арқылы, яғни сол зонт деп аталатын, XY немесе YZ сканер арқылы қандай да бір өзіндік бейнесін береді. Сканерлік зонттау микроскопының жұмыс істеу принципіне келсек, позиционарды жүйенің көмегімен өлшемелетін зонтты зерттеуші үлгінің жоғарғы бетіне келтіріледі. Үлгі мен зонттың ара қашықтығы 100 шақты нанометр деп жақындағанда, соңғысы талдаудан өтетін беттің құрылымымен әрекеттесе бастайды. Үлгі беті бойымен зонттың орнын ауыстыру беттің сканерлеуін зонт инелерімен қамтамасыз ететін сканерлеуші құрылғы көмегімен жүзеге асады. Зонттың орналасу датчигі зонттың үлгімен салыстырғандағы позициясын үзіліссіз бақылайды.
және қайтынды байланыс жүйесі арқылы ондаған мәндерді сканер қозғалысын басқаратын компьютерлік жүйеге жібереді. Келесі бейне баян көру арқылы зонд технологиясының толық схемасын түсінуді ұсынамын. Зондовые методы изготовления наноструктур основаны на применении зондовых микроскопов в качестве технологического инструмента, а не диагностического средства. Принцип действия зондовых микроскопов можно рассмотреть на примере сканирующего туннельного микроскопа. Действие сканирующего туннельного микроскопа основано на измерении малых, около 1 наноампера, то есть 10 минус 9 ампера, токов и протекающих между иглой и подложкой. Через нанометровый зазор, примерно 1 нанометр, то есть 10 минус 9 метра, при наложении напряжения между иглой и подложкой примерно 1 вольт. Исследуемый или модифицируемый наноматериал наносится на проводящую подложку в виде нанослоя или наночастиц. Зонд, игла, сканирующий туннельного микроскопа, перемещается относительно подложки с помощью двигателя в нанометровом диапазоне по осям X, Y, Z. Для измерения нанорельефа измеренный ток подают на вход системы обратной связи, поддерживающий этот ток равным заранее заданному значению. Система обратной связи изменяет зазор между иглой и подложкой. Это изменение зазора при сканировании по X, Y и есть искомый нанорельеф поверхности. По такому же принципу работают и все остальные зондовые микроскопы, только вместо тока между иглой и подложкой в них измеряются и поддерживаются постоянными с помощью обратной связи другие величины. Например, в атомно-силовом микроскопе это сила. В оптическом ближнеполевом микроскопе это интенсивность света и так далее. Рассмотрим характерные особенности зондовых методов. Для зондовых методов на основе СТМ, сканирующего туннельного микроскопа, характерно, во-первых, высокая поверхностная плотность тока G между иглой и подложкой. Во-вторых, высокая напряженность электрического поля около иглы. Вот игла, вот силовые линии электрического поля и в окрестности иглы очень высокая напряженность электрического поля. И в-третьих, неоднородность, высокая неоднородность электрического поля между иглой и подложкой. На этой картинке видно, что поверхность зонда иглы кривая. И значит, силовые линии не как в плоском конденсаторе идут параллельно, то есть поле однородное, а они закругляются. И около острия они гуще идут, а чем дальше от острия, тем они реже идут. То есть поле неоднородно. Здесь оно сильнее, чем при удалении вправо или влево. Плотность тока между иглой и подложкой достигает больших значений, порядка 10⁴ ампер на сантиметр квадратный, несмотря на малую, порядка 1 наноампера, характерную величину туннельного тока. Характерный ток 1 наноампер
А вот характерная плотность тока очень велика. Это связано с малой, порядка 10 нанометров в квадрате, площадью сечения, по которым протекает 90% этого тока. Если мы удаляемся от середины эпицентра иглы, если так можно выразиться, вот от этой точки средней, на 10 нанометров примерно, ну или на 3 нанометра, да, примерно, вот чтобы вот это расстояние было 3 нанометра, тогда в квадрате оно даст как раз 10 нанометров квадратных. Вот несколько нанометров это расстояние, а ток из-за закругления иглы падает в 10 раз, и через эту точку, примерно по этому пути, протекает примерно 9 десятых всего тока. Здесь ток, а здесь в 10 раз. В 10 раз меньше. Таким образом, весь ток, 9 десятых, протекает вот здесь. То есть около этой стрелочки должно быть нарисовано 0,1 десятая тока. Вот по этому пути протекает 1 десятая тока. А вот в этом диапазоне расстояния, удаления от центра иглы, протекает 9 десятых тока. Весь ток протекает через очень маленькую площадь, примерно 10 нанометров в квадрате. Поле электрическое связано с радиусом R закругления острия. И напряжением U на игле. Простой формулы E равняется U делить на R. Напряжение мы должны поделить на радиус и получим вольты делить на сантиметр. Вот столько, такова напряженность электрического поля в окрестности иглы, то есть в точках, близких к поверхности иглы. Эта формула верна для атомарно чистой поверхности иглы, которая получается только после длительной обработки в сверхвысоком вакууме. Мы получаем при напряжении 10 вольт и радиусе 10 нанометров напряженность электрического поля 10⁻⁷ вольт на сантиметр квадратный. Это очень высокая напряженность электрического поля. Если бы речь шла не о нанометрах, а о микрометрах, то есть если бы мы такие напряженности поля попытались получить в микроэлектронике, то мы бы столкнулись с эффектами различных ионизаций. То есть лавинообразных увеличений количества электронов, пробои и так далее, и так далее. Электрическое поле между иглой и подложкой неоднородно из-за кривизны иглы. Силовые линии электрического поля перпендикулярны поверхностям иглы и подложки, поэтому располагаются гуще всего в центре, под иглой. При удалении от этого центра вдоль поверхности подложки на расстоянии порядка радиуса закругления острия поле падает в 10 раз. Если радиус 10 нанометров, тогда при удалении вправо или влево на эти 10 нанометров примерно поле упадет в 10 раз. Примерно. Рассмотрим один из способов зондовой модификации
поверхности, а именно локальную рекристаллизацию аморфных сплавов. В этом методе используется большая плотность электрического тока между иглой и подложкой в сочетании с малой теплопроводностью аморфных металлических сплавов. Втекая в подложку, сделанную из аморфного сплава, ток нагревает ее в области с размером порядка ширины пучка, то есть около 10 нанометров. Ток втекает и нагревает. В случае с подложками из обычного металла, джоулевое тепло успевает рассеяться в стороны, и температура не достигает температуры плавления металла. А у подложки из аморфного сплава теплопроводность настолько мала, что тепло не успевает рассеяться в подложке, и она плавится в области размером порядка 10 нанометров под иглой. Стрелочками показано тепло уходящее. Капает теплопроводность, она много меньше, чем у металла, и поэтому входящий в эту область ток создает джоулевое тепло, которое остается здесь, оно не успевает разбегаться и увеличивает температуру до температуры плавления. Эта область оказывается расплавленной. После прекращения тока между иглой и подложкой эта область медленно остывает и постепенно превращается в кристалл, это называется рекристаллизация. Таким образом, на поверхности аморфной подложки получается нанометровая кристаллическая область, заметно отличающаяся по всем свойствам, электрическим, оптическим, магнитным и так далее, от окружающего материала. Среди аморфной подложки появляется кристаллическая область, и она по всем свойствам отличается от окружающей подложки. Ну, что же касается получения аморфных металлических сплавов, то их получают, выливая расплав на поверхность быстро вращающегося барабана. Охлажденного до очень низких температур за счет погружения в жидкий гелий. Попав на холодную поверхность, атомы в расплаве «забораживаются» в кавычках на тех местах, которые они занимали в жидкости, не успевая перегруппироваться в кристаллическую решетку. И от этого быстро вращающегося барабана отлетают такие кусочки ленточки, которые используются из-за уникальных свойств металлических сплавов аморфных в самых разных областях промышленности, уже даже и промышленности. Следующий метод зондовой нанотехнологии – локальное разложение металлоорганических соединений. В этом методе используется большая напряженность электрического поля около острия иглы STM. Процесс протекает аналогично процессу мосгидридной эпитаксии, то есть эпитаксии с помощью разложения металлоорганических соединений. Только здесь источником энергии для протекания химической реакции разложения металлоорганической молекулы вместо нагрева подложки служит большая напряженность электрического поля. Электрона из иглы, в данном случае на вот эту молекулу. Это способствует ионизации молекулы и ее разложению. Например, триметилгаллий разлагается на галлий и метан. Галлий остается на подложке около острия иглы в окрестности размером порядка 10 нанометров, а метан улетучивается. Метан улетучился, а здесь
остался металлический галлий. И мы в результате получаем такую горку металлического галлия на поверхности. А в мозгидридной эпитаксии энергия, необходимая для этого процесса, получалась с помощью пиролиза. Пиролиз – это разложение без доступа кислорода при нагреве. Пламя бескислородное, то есть это не горение, не соединение с кислородом, а бескислородный нагрев, который вызывает разложение молекул той же самой триметилгаллия на галлий и метан. Метан улетает, а водородом здесь в мозгидридной эпитаксии служил водород, служил газом-носителем, то есть он просто доставлял триметилгаллия в ту область, где нужно нам на подложке появление галлия. Следующий зондовый метод. Біз жаңа бейнебаянда зондтық әдістердің бірнеше түрлерін қарастырдық. Келесі аптаның сағатында тағы да жалғастырамыз. Енді жаңа сканерлік жұмыс істейтін зондтық принцип, жұмыс істеу принципін атап өтіп кеттік. Зондпен беттің өзара әсерлесу күшін тіркеу үшін әдетте зонд ұшынан шағылған жартылай өткізгіш лазер шоғын ауытқуына негізделген әдіс қолданылады. Компьютерлік жүйе сканерді басқарудан басқа бетті зерттеу нәтижелерін көрсету мен талдау зондтан алынған мәндерді сұрыптау қызметін атқарады. Сканерлеуші зондты микроскопта бетті сканерлеу процесін электронды сәулелердің теледидардың электронды сәулелер тетігінің ішіндегі экранда қозғалу процесімен ұқсастығы бар. Зонд сызық, яғни жол бойымен біріншіден тура, кейін кері жолмен қозғалады, одан кейін келесі жолға өтеді. Зондтың қозғалысы сандық ұқсас түрлендіргіштермен қалыптасатын ара тәріздес кернеудің әсерімен сканер арқылы жүзеге асырылады. Беттің бет бедері жайындағы ақпараттың тіркелуі көп жағдайдағыдай тура өтуде жүргізіледі. Және сканерлеу процесінің схемасын, схемалық бейнесін көріп отырмын. Яғни кезекті бір нүкте арқылы GE әдіспен жалғасады. Сканерлеуші әдістің тағы бір түрі сканерлеуші туннельдік микроскоп. Сканерлеуші туннельдік микроскопта зонд ретінде серпінді консолиге орнатылған өткір өткізгіш ине қолданылады. Үлгі немесе иненің арасындағы тығысу кернеуі орналастырса, онда өткір инен үлгіге 1 нанометр қашықтығына жақындау кезінде олардың арасында шамасы ине үлгі қашықтығынан, ал бағыты кернеу полярлығына тәуелді туннельдік тоқ пайда болады. Ине үшкір зерттелетін беттен алыстатқан туннельдік тоқ азаяды, ал жақындатқанда артады. Осылайша беттің қандай да бір көп нүктелерінде туннельдік тоқ жөндегі мәліметтер қолдана отырып, бет топографиясының бейнесін құруға болады. Туннельдік микроскопта электрондық потенциалдық бөгет арқылы туннельдің схемасы келтірілген. Айна.
Яғни біздің А0 бұйымыз, мысалға, металымыз, дельта Z қашықтықта F бұрышпен А1 суретін бейнелейді. Міне сканерлеуші туннельдік микроскоптың толық сұлбасы келтірілген. Бұл жерде басқару жүйесі болады, пезоэлектрлі сканер болады, ине болады және біздің үлгіміз. Туннельдік тоқты немесе бетпен ине аралығындағы қашықтықты өлшенетін параметрге тәуелді сканерлеуші туннельдік микроскоптың екі жұмыс істеу тәртібі мүмкін. Олар жоғарғы тұрақты және тұрақты тоқ тәртібі. Жоғарғы сезгіштікке ие сканерлеуші туннельдік микроскоптар адамзатқа жартылай өткізгіштер мен өткізгіштердің атомдарын көруге мүмкіндік береді. Бірақ конструктивті шектеу күшіне байланысты сканерлеуші туннельдік микроскопта өткізбейтін материалдардың бейнесін алу мүмкін емес. Сонымен қатар, туннельдік микроскопты сапалы жұмысы үшін қатаң шарттарды орындау қажет. Оның ішіндегі үлгіні арнайы дайындау мен вакуумда жұмыс істеу. Міне атомаралық айырудың сканерлеуші туннельдік микроскопта іске асырылуын көріп отырмыз. Яғни иненің көмегімен үлгіден жаңа бейнеде айтылып кеткендей кейбір элементтер ұшып кетеді, кейбір элементтер металға айналып үлгі бетінде қалады. Міне мына сұлбадан нақтырақ компьютерлік бейнеден қалай берілетіні, қалай микроскоптың басқару жүйе схемасы толығымен келтірілген. Келесі микроскоптың тағы бір зондты түрі ол магниттік күшті микроскопия. Магниттік күштік микроскопия субмикронды деңгейдегі магниттік зерттеулерді эффекті әдісі болып табылады. Магниттік күштік микроскопия көмегімен алынған бейне зонд үлгінің өзара магниттік ара қатынасын сипаттайтын кейбір параметрлер аумақтық орналасуын суреттейді. 1987 жылы Мартин және Викрамасингхпен үлгінің локальды магниттік қасиеттерін зерттеу мақсатымен жасап шығарған. Арнайы бір магниттік жабын арқылы осы үлгінің өте ұсақ деңгейдегі мөлшерін зерттеп басқара аламыз. Міне магниттік күшті микроскоптың зондтың үлгінің магниттік өрісімен әсерлесуінде көруге болады. Бұл жерде қандай да бір XYZ жазықтығында R мен R-дің айырмашылығынан иненің көмегімен зонд арқылы үлгінің сұлбасын алуға болады. Сканерлеуші зондтық микроскоптар 1972 жылы сканерлеуші туннельдік оптикалық жарық кеңістік микроскоп идеясы пайда болды.
1981-шылы сканерлеуші туннельдік микроскоп ойлап табылды. 1986-шылы атом қуатты микроскоп ойлап табылды. Атомдық күштік. 1992-шылы сканерлеуші туннельдік оптикалық жарық кеңістер микроскоптың жетілдірілген микроскоп конструкциясы қайта жасалып шығып, прибордың өлшеу мүмкіндігі 20 нанометрге дейін төмендеді. Магнит күшінің тіркелуіне толығырақ тоқталсақ, магниттік инемен қабылданған бейне қалай топография туралы ақпаратты жинаса, солай беттің магниттік сипаттамаларын да жинайды. Нәтижесінде қай эффект басым болатынын инемен зерттелініп отырған беттің ара қашықтығына байланысты болады. Егер ине стандартты байланысыз атомдық күшті микроскопта қолданатын бетке жақын орналасса, онда топографияның бейнесі басым болады. Ине мен үлгінің ара қашықтығы көбейген кезде үлгінің магниттік қасиеті де бейнеленеді. Бет-бедері қатты дамыған магнитті үлгілердің магниттік күшті микроскоптың зерттеу үшін екі ретті өту әдістемесі қолданылады. Сканерлердің әрбір жолында келесіде процедура жасалады. Бірінші, өтуде контактілі немесе жартылай контактілі режимде бет-бедерінің атомдық күштік микроскоп бейнесі түсіріледі. Одан кейін зондтық датчик беттен Z0 ара қашықтықта алыстатылады да қайта сканерлеуге жүргізіледі. Z0 ара қашықтық Вандервальс күшін магниттік әсерлесу күшіне аз болатында етіп таңдалады. Екінші өтуде датчиктің беткі қатынасы қатысты үлгінің бет-бедерін қайталайтын траектория бойымен қозғалады. Бұл жағдайда зондтық датчик пен беттің арасындағы локальдық ара қашықтық әрбір нүктеде тұрақты болғандықтан сканерлеу процесі кезінде кантиверлердің майысуының өзгерістері зондқа үлгінің тарапынан әсер ететін магниттік күштердің біртекті еместігін байланысты болады. Міне, магниттік күштік микроскоптағы бейненің алудың екі ретті өту әдістемесі келтірілген. Бірінші, өтімде зонд шекарасы қалай өзгеретінін байқай аламыз. Және екінші өтімдегі зонд шекарасының қалай өзгеретінін де көруге болады. Екінші өтпелі екі әдісті қолдану мүмкіндігі бар. Онда статикалық магниттік күшті микроскоп. Бұл әдісті қолдану кезінде магниттік күшті микроскоп тербелмелі кантилевердің ауытқитын үлгісімен зонд арасындағы шартталған магнитті өзара әрекеттесумен тіркеледі. Екінші әдіс динамикалық магниттік күшті микроскоп. Бұл кезде екінші өтпелде магниттік күш параметрлерін анықтау үшін кантилевердің резонансты тербелісі қолданылады. Бұл әдісте магниттік күшті микроскоптың магниттік күштік туындысымен тіркеледі. Міне, сканерлеуші туннельдік микроскоп, атомдық күштік микроскоп, сканерлеуші жақын өрісті микроскоптың бір-бірінен айырмашылығын схема түрінде келтірілген. Схеманы сызып алуларыңызды сұраймын. Қорытындылай келе, наноматериалдардың қасиеттерін зерттеу әдістеріне микроскопия әдістері жатады. Егер шарлар плиталарға мүмкіндігінше жақын орналасса, олар тығыз топты қалыптастырады және әрбір доп басқаларымен қоршалады. Бұл массив жоғарыда бір күшпен боялса, сонда кейін шарлар плитадан алып тастасаң, кескін шеттері бар үш бұрышты нүктелердің жиынтығы сияқты көрінеді. Ол бірнеше тамаша ерекшеліктерге ие.
Сонымен наноматериалдарды диагностикалық әдістерін толығымен қарастырдық деп ойлаймын. Бақылау сұрақтары. Нанокрумдарды диагностикалаудың негізгі әдісі қандай? Сканерлейтін зонт микроскоптарын жұмыс істеу принциптері қандай? Нанокрумдарды қалыптастыру әдістері дегеніміз не? Қолданылған әдебиеттер тізімі келесі де слайдта келтірілген.